Сәлем, достар! Қалайсыңдар? Бүгін сіздермен мен жақсы көретін үш топ пәнімен бөлісемін. Мен үш сүйікті пәндерім ол математика, қазақ тілі және әдебиет. Математика ол біздің миымызды дамытуға керек. Математика пәнінде қызықты және логикалық есептерді шығарамыз. Маған математика өте қызық. Келесі қазақ әдебиет пәні. Бұл пәнде мен қазақтың атақты ақын жазушыларымен таныстым. Соңғы пән қазақ тілі. Қазақ тілі ол біздің ана тіліміз. Ана тілімізді құрметтеу керек, сыйлау керек және жақсы көру керек. Бүгінгі менің видеом ұнаса, аямай лайк басып кетіңіздер.